Қарт Каспийденде қуат кетіп барат. 130 өзен құятын алып айдынның мүшкіл хәлін жеткізіп, жаханға сауын айтып жатқандар бар болғанмен нәтиже жоқ. Бір ғана үміт жаңа технологияның көмегімен өңірге жаңбыр шақыруды қолға алған. Бірақ оның аяғы не болады? Белгісіз. Бұл екі арада өрістегі мал ауызға ілігер қылтанақ таппай қырылып та жатыр. Енді қайтпек керек. Әріптесім Талғат Исламұлы мамандардың кеңесіне жүгінді. Каспий теңізінің төмен түсіп бара жатқанын міне жерден де көруге болады. Міне бір кезде жоғары көтерілгенде 1976 жылдар осы деңгейде жатты міне. Адамның қазіргі бойынан артық. Эколог орынбасар Тоғжанов өлкеге 1973 жылы нөсер жаңбыр жауғанын айтады. Уақыт өте келе бұл құбылыс 1990 жылы қайталанған. 5 жыл бұрын күні бойы жауын шашын болды. Одан кейін жөнді ылғал түскен жоқ. Бұл өзгеріс Каспий бассейні ағатын өзендердің тартылуына әсер етті дейді ол. 2016 жылы жауын шашының мол болғаны есте қалды. Бірақ осыларды қараған уақытта 1973 жылғы мол түскен жаңбырға қарағанда 90 жылғы жаңбырдың мөлшері аз, одан 2016 жылғы жаңбырдың мөлшері аз. Бірте-бірте алдыңғы деңгейден аз түсіп келе жатыр. Оның барлығы да бүкіл ғаламдық климаттың жылынуына байланысты. Каспий теңізіне 130-дай өзен құяды. Ағын су көлемінің 80%-ы Еділден келеді. Жайық, Терек, Самур және Кура өзендердің үлесі 6%-дан аспайды. Олардың бойына қоныстанған халық саны 50 жылда 6 есеге өсті. Сәйкесінше ауыз суға сұраныс артты. Бұлай жалғаса берсе мәселе тіптен қиындайды. Екі мемлекет бірігіп шешу керек дейді мамандар. Қазақстан мен Ресей Федерациясының арасында мемлекетаралық келісім жасап, Ресей тарапынан суды алатын мекемелердің санын азайту керек деп ойлаймын. Экологиялық мәселе техногендік себептерден туындап отыр. Мәселен, теңізге құйылатын Еділ өзені бойында 90 миллион халық тұрады. Ауыз су, жылуға сұраныс артқан сайын арнадан алынатын су көлемі де өсіп жатыр. Бұған егістіктер мен бау-бақша дақылдарын суаруға қажеттілік алды қосыңыз. Тараптардың ортақ келісімге қашан келерін алдағы уақыт көрсетеді. Әзірге аймақ әкімдігі елімізде бұрын болмаған жобаны қолға алды. Төрт ауданда жаңбыр жаудыратын құрылғылар іске қосылды. Әрқайсысы атмосфералық ылғал көлемі 30%-ке дейін көтеруге мүмкіндік береді. Жаңа технология Ресей, Корея және Біріккен Араб Әмірліктерінде оң нәтиже көрсеткен. Талғат Исламов, Ренат Досалиев, Ақтау, Хабар 24.